рамазан айына санаулы күндер қалды рамазан айы жақындап келе жатқан кезде көпшілік адамдар күнделікті жеп жүрген тамағынан тыйылатын уақыт тамақтан тыйылатын ай деген сияқты түсінікте болады негізінде тамақтан ғана тыйылатын ай емес рамазаннан басқа уақытта яғни рамазан айы емес рамазан айынан басқа уақытта өтірік айтуға бола ма болмайды яғни рамазан айы болсын рамазан айы емес болсын кез келген уақытта адам баласына өтірік айтуына болмайды бұғауы сөз айтуына болмайды зина жасауға болмайды былайша айтқан кезде ешқандай да күнә істі жасауға болмайды рамазан айы болсын рамазан айы емес болсын кез келген уақытта жалпы алла тағаланың ұнатпайтын алланың құзырында алланың алдында ұнамсыз күнә болған амалдардың еш қайсы орындалмайды бірақ рамазан айында басқа уақытқа қарағанда ерекше тыйылуымыз керек екен күнәдан күнәдан рамазан айынан басқа уақытта күнә жасауға болмаса рамазан айында күнә жасауымыз яғни тіпті болмайды ғой Рама... рамазаннан басқа уақытта күнә жасауға болмайтын болса рамазаннан басқа уақытта өтірік айтуға рамазаннан басқа басқа уақытта ғайбат айтуға болмайтын болса рамазан уақытысында яғни күшейтіледі күшейтпелі күш түрде істеуге болмайды неге деп ойлайсыздар өйткені рамазаннан басқа уақытта өтірік айтып рамазаннан басқа уақытта ғайбат айтып рамазаннан басқа уақытта қолымызбен көзімізбен тілімізбен аяғымызбен күнә жасап жүрген болатын болсақ бірақ рамазан айында қасиетті рамазан айында аллаһтың разылығы үшін ем, және, ораза ұстайтын болсақ жәңеғы тамақтан судан тыйылатын болсақ сәресі уақытысынан ауыз ашар уақытына дейін ішуден жеуден тіпті жыныстық қатынастан тыйылған болатын болсақ яғни мен ораза ұстаймын деп ораза ұстаған болатын болсақ бірақ рамазанға дейінгі жаңағы өтірік айту боғау сөз айту ғайбат айту қолымызбен көзімізбен тілімізбен аяғымызбен істеп жүрген күнәларымызды рамазан уақытысында ораза ұстай тұра сол күнәларымізді тоқтатпай істей беретін болсақ біздің ол ұстаған оразамыздан пайда жоқ ешқандай да пайда жоқ яғни біздің ол оразамыз алла сақтасын ораза емес сонда не болады бекерге жай ғана ашығу болып қалады екен яғни тамақтан судан және жыныстық қатынастан ғана тыйылатын болсақ бірақ өтірік сөзден ғайбаттан боғауыз сөзден қолымызды көзімізді тілімізді аяғымызды күнәлі істерден тымайтын болсақ бірақ тек қана тамақтан ғана тыйылатын болсақ онда ол оразамыз лайықты деңгейдегі ораза емес екен да бекерге ұсталған ораза болады сондықтан оразаның негізгі мәніне негізгі қасиеттілігіне хикметіне маңыздылығына біз назар аударуымыз керек екен соны түсініп алуымыз керек яғни қасиетті рамазан айында рамазанға дейінгі істеп жүрген қате кемшіліктеріміз болса жаман сөзіміз болса жаман іс әрекетіміз болса рамазан уақытысында егер де біз ораза ұстайтын болсақ ораза ұстаған кезде барынша күнәлі істерден сақ болып тымасақ өзімізді боғауыз сөзден ғайбаттан өсектен жаладан бос сөзден тіпті барынша бос сөзден ашуланып жақынымызбен адамдармен ұрысудан сақ болуымыз керек қолымызды көзімізді ойымызды аяғымызды бүкіл дене мүшелерімізді күнәлі істерден тыюымыз керек екен егер де біз ораза ұстайтын болсақ неге егерде ораза ұстай тұра күнәлі істерден тыылмасақ оразамыз бекер тек қана тамақтан судан ғана жыныстық қатынастан ғана тыйылу бұл пайда бермейді екен да субханалла الله سبحانه وتعالى قرآن بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم رمضان آيا شهر رمضان رمضان آيا الذي أنزل فيه القرآن أدم زدقى جل بستوشة أدم زدقى جل بستوشة һәм тура жолға салатын Құда лин нәс, адамдар адамзатты тура жолға салатын yani, ақиқат пен жалғанның ара жігін шындық пен өтіріктің ара жігін ажырататын ең айқын дәлелдерді қамтыған қасиетті құран түскен ай дейді да субханалла яғни рамазан айында рамазан айында қасиетті құран түскен болатын пайғамбарымызға құран дегеніміз алланың сөзі алла сізбенен бізге хат жіберген сіздің жақсы көрген адамыңыз алыстан хат жазса сіз оны сағынышпен оқисыз ғой мұқият сондай бір. әлемдердің раббысы болған алла тағала сізбенен бізге хат жіберген екен да пайғамбары арқылы біз соны оқып жүрміз ба пайғамбарымыз мұхаммед мұстафа саллаллаху алейхи Пайғамбарымыз не дейді кімде кім рамазан айында шынайы имани сеніммен яғни шын ниетімен сауабын тек алладан ғана үміт етіп ораза ұстаса алла разылығы үшін рамазан айын айында ораза ұстаса бұрын соңғы бүкіл күнәләрін не істейді кешіріледі дейді субханалла рамазан айында біз алла үшін е алла не ораза ұстап жатырмын сен үшін ғана сенің разылығың үшін ғана міне ораза ұстап жатырмын деп шын жүрегіңізбен сауабын алладан ғана үміт етіп Е, алла ертең осы оразамның сауабын бергейсің және ешқандай да күмәнім жоқ Е, алла сен ешкімнің қақысын жемейсің міне сен үшін ораза ұстадым деп алла үшін шынайы ниетпен ұстайтын болсаңыз дейді оразаны ұлы раббымыз пәк алла тағала не істейді екен сізбенен біздің бұрын соңғы күнәларымыздың барлығын кешіреді екен алла күнәмізді кешіреді екен субханалла яғни рамазан айы жақындап келе жатыр өте санаулы уақыт қалды оған аман есен жетеміз ба жетпейміз ба бір алла біледі бірақ құрметті бауырлар құрметті аға бауыр әпке қарындастар сіздермен біздерді алла тағала рамазан айына аман есен жеткізсін иншалла сондай ақ рамазан айын босқа өткізбей пайдасыз істермен айналыстырмай рамазан айын лайықты деңгейде құлшылық етіп ораза ұстап алланың құзырында қабыл болған оразадан етсін иншалла әмин пайғамбар мұхаммед мұстафа саллалаху алейхи уассалям мұхаммед пайғамбарымыз бір күні айт намазы уақытысында ғой мына мешітке барып көрген болсаңыздар имам кісілер ана баспалдақпен сатымен көтеріліп тұрып шығып үстінде тұрып уағыз айтады ғой білесіздер иә оны не деп айтады оны мимбар дейді сол мимбарға айт күнінде шығып бара жатқан кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям пайғамбарымыздың үш рет сатымен көтеріліп бара жатқан кезде әмин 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 деп үш рет айтқандығы бар кейін сахабалары қасына келіп е аллаһтың елшісі я, я мұхаммед саллаллаху алейхи уасалям сіз жәңе минбарға көтеріліп бара жатқан кезіңізде үш рет әмин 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 деп айттыңыз оның сыры неде оның хикметі неде сіз не үшін олай істедіңіз деп сұраған екен сол кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи маған сол кезде періштелердің ішіндегі ең ұлысы жәбриіл әлейхисәләм яғни жәбрііл періште маған келді деген екен сол кезде маған үш нәрсені айтқан деді ол қандай үш нәрсе дейді біріншісі ия мұхаммед дейді сенің есімің аталған кезде яғни мұхаммед деген есім аталған кезде кімде кім саған яғни пайғамбарымыз мұхаммедке кім дегім салауат айтпаса оның мұрны жер сүзсін деген екен сол кезде мен әмин деп айттым дейді яғни сіз бенен біз құрметті мұсылман бауырлар құрметті аға бауыр әпке қарындастар алланың сүйікті құлдары мұхаммед деген есімді естіген кезде қандай да бір жерде мұхаммед деген сөзді естісеңіз мұхаммед деген есімді естіген кезде саллаллаху алейхи васалям деп немесе қазақ тілінде алланың оған игілігі мен сәлемі болсын деп салауат пен сәлем жолдауымыз керек екен кімде кім сенің есімің аталған кезде саған салауат жолдамаса ол адамның мұрны жер депті. деді да сол кезде мен әмин деп айттым керек екен екіншісі ата анасы тірі бола тұра кімде кімнің әке шешесі тірі бола тұра әке шешесінің разылығын ала алмаған адам оның да мұрны жер сүзсін деген екен да сол кезде пайғамбарымыз әмин деп айтқан екен үшіншісі кімде кім қасиетті рамазан айында жылына бір рет келетін қасиетті рамазан айына аман есен жете тұра саулығы бар бола тұра ораза ұстамай бекерден бекер өткізген болса оразаның сауабынан мақұрым қалса субханалла оның да мұрны жер сүзсін деген екен яғни тозаққа түсін, тозаққа түсін деген сөз екен субхан алла алла тағаладан біз жәннатты сұраймыз және тозақ отынан сақта деп пана сұраймыз алла башамызды тозақ отынан сақтасын демек құрметті бауырлар рамазан айына аман есен жете тұра ораза ұстамасақ жағдайымыз мүшкіл екен жағдайымыз мүшкіл сондықтан қазірден бастап ораза ұстауға ниет етіңіз ораза ұстауға шынайы ниет етіңіз. алладан жәрдем сұраңыз сондықтан яғни рамазан айы келіп тұрып сол айда күнәлары кешірілмеген күйде өткізіп алған адамның мұрны жер сізсін деген да пайғамбарымыздың сөзі өйткені рамазан айында күнәләр кешірілетін ай жәннат қақпалары ашылып тозақ қақпалары жабылатын ай шайтандар кісенделетін ай субханалла сондықтан құрметті бауырлар рамазан айына аман есен жетуімізді нәсіп етсін алла тағала қазірден бастап бүгіннен бастап шынайы ниет етіп дұғамызды жасап жаман сөзімізді жаман ісімізді қазірден бастап тастайық жамандықтан жақсылыққа қарай өзімізді өзгертейік иншалла